Елбасы қоғамдық келісім және этносаралық толеранттылық осындай тақырыппен бүгін Астанада Қазақстан халқы ассамблеясы ғылыми сараптамалық кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Тұңғыш президенттің күніне арналған шараның басты мақсаты мемлекеттік этносаясат пен этносаралық және конфессияаралық қатынастар саласындағы зерттеулерді ғылыми әдістемелік тұрғыдан жетілдіру және кадрлармен қамтамасыз ету мәселелерін талқылау. Сонымен қатар елбасы жолдауындағы ұлттық бірлік пен тұрақтылықты нығайту туралы тапсырмаларын орындау. Кеңес аясында Қазақстан халқы ассамблеясы және президент жанындағы Қазақстандық стратегиялық зерттеулер институты өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Меморандумнан басқа екі осы құрылым арасында халқы ассамблеясы мен Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының арасындағы нақты бірлескен жұмыстың жоспарын да қабылдады. Бұл жоспарға сәйкес біздер бірлесе отырып бірнеше жаңа ғылыми практикалық конференциялар, сарапшылардың бас қосулары, семинарлар, кітап шығару, арнайы осындай келелі зерттеулер ұйымдастыру, сонымен қатар әлеуметтік зерттеулерді ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Тәуелсіздіктің аз ғана мерзімінде Қазақстан полиэтностық қоғамды басқарудың аналогы жоқ жаңа үлгісін қалыптастыра білді. Ол елімізде де, шет елде де қазіргі таңда Нұрсұлтан Назарбаевтың қоғамдық келісім моделі деген атпен белгілі. Егемендіктің алғашқы жылдарынан ақ мәселенің маңыздылығын күн тәртібіне қойған елбасы бірлікті саясаттың түп қазығы ретінде белгіледі.